қыркүйектің 23 күні қаламызда тазалық айлығы бастау алды. Бұл екі бастама қала әкімдігінің тапсырмасымен жүзеге асуда. Өткен сенбіден бастау алған тазалық айлығы келер айдың 23-не дейін жалғаспақ. Қаламызды бүгінгі санитарлық жағдайын жақсарту мақсатында бүгін, яғни 23-ші қыркүйектен бастап, қаланы абаттандыру мен санитарлық тазалау бойынша айлық жарияланды. Қала көшелері мемлекеттік мекемелер мен олардың қол астындағы ведомстволық кәсіпорындарға және ірі кәсіпорындарға бекітіліп берілген және оларды тазарту бойынша арнайы жоспар құрылған. Жұмыс барысында көшелерді жинау, ағаш түптерін әктеу, көшеттерді кесу және ауқымды қоқыстарды шығару сынды жұмыстар жасалатын болады. Кезекті сенбілік екібастұздықтар мен мекемелер және қала көркі мен тазалығына шын мәнінде жаңашырлықпен қарайтындар үшін нағыз еңбек майданына айналды. Бұл күні қала көшелерінде айтарлықтай қызу жұмыс жүріп жатты. Бір қуанарлығы, қолдарына жұмысқа қажетті сыпырғыш, тырнауыш және қаптарын ұстаған ақ халатты абзал жандар да болды бұл қатарда. Қала сенбілігіне айтарлықтай күш салып, ең бастысы бір ауыздан белсенді жұмыс жасаған қалалық перзентхана ұжымы да көтеріңкі көңіл күймен күннің ызғарында сезбей қалғандай. У нас всегда порядок на участках. Біздің аула өте таза, алайда тазалықты одан әрі сақтау үшін сенбілікке барлығымыз бір адамдай шықтық. Бүгін 23-ші қыркүйек қала әкімдігінің бастамасымен қаламызда жалпы қалалық сенбілік өтуде. Қаптармен, сыпырғыш, тырнауыштармен қаруланған мектеп оқушылары да қызу жұмыс үстінде. Бүгін біздің мектебімізде жалпы қалалық сенбілікке жүйе түрінде бәріміз қатынасып жатырмыз. Оқушылармен ауа райының суығына қарамастан бастау сыныптарымыз 45 минутте жұмыс істеп, оларды үйге қайтарып жатырмыз. Неге десеңіз, ең бірінші байлық баланың денсаулығы. Сондықтан ата-аналар балаларын өздері келіп әкетіп жатыр. Енді мына 5-ші, 11-ші, 10-ші сыныптар жұмыс істеп жатыр. Ол біздің қалалық немен бөлінген көшеміз, ол Әуезов көшесі Абайдан басталады, Беркенбаев қиылысына шейін. Сол жерде үлкен сыныптар жұмыс істеп жатыр. Бүкіл біздің мектептің қызметкерлері, мұғалімдері, жұмыскерлері бәрі өз үлесімізді қаламыздың тазалығына қосып жатырмыз. Сегодня мы вышли на субботник. Бүгін біз қаламыз таза болу үшін сенбілікке шығып отырмыз. Себебі екібастұз біздің ең сүйікті қаламыз. Сүйікті қаламызды күл қоқыстан тазарту баршамыздың ортақ міндетіміз. Осы себепті аталмыш айлықта қала болып баршамыз тазалық айлығына қатысқанымыз абзал.